Қайырлы күн, каналыма қош келдіңіз. Бүгін мен сіздерге өте дәмді болып шығатын наурыз айында жасалатын наурыз көженің жасалу жолымен бөлісемін. Бір мемлекетте тұрсақ та, осы бір Қазақстанның ішінде әрбір өңірлерде наурыз көжені әртүрлі жасайды. Менде сиыр және қойдың еттері аралас. Осы біздің Шығыс Қазақстан облысында әрбір райондарда, қалаларда әртүрлі жасайды екен. Мен ең алдымен сиырдың және қойдың еттерін терең ыдысқа салып, үстіне салқын су құйып, пешті қостым. 2 кеседей жарылған бидайды әдемілеп, тазалап, жуып алдым. Кей өңірлерде әртүрлі дәнді дақылдарды, фасоль немесе кез келген арпа тектес жармаларды қосып жатса, біздің облысымызда көбінесе осындай бидайды қайнатамыз. Мен етті бөлек ыдыста қайнатып алдым, ал бидай жармасын да дәл осылай етіп бөлек ыдыста қайнаттым. Сорпа қайнағаннан кейін бетіндегі осылай етіп көбіктерін алып тастаймыз. Мен бала кезден бастап көріп келе жатқан дәл осы бидай көжені біздің өңірімізде бидайды қайнату арқылы жасаймыз. Жарылған бидайды үнемі араластырып отырмаса, асты жабысып кетуі мүмкін. Наурыз көженің дәмді болуы тікелей дәл осы бидайға байланысты. Балғын әрі сыртқы қабығы өте жақсы тазаланған бидайдың көжесі өте дәмді болады. 1,5 сағатта еттер дәл осылай болып жұп-жұмсақ болып пісті. Етті сүзіп аламыз. Келесі кезекте кеспенің қамырын дайындаймыз. Біздің өңірде бидай көжеге осылай етіп кеспе қосамыз. Жұмыртқа және де тұз аралас суды қосып, қатты етіп қамыр илейміз. Қамырымыз өте қатты болуы қажет. Арасына ұн сеуе отырып, жіңішкелеу етіп жайып алып, осылай етіп дөңгелектеп ораймыз. Кәдімгідей кеспе көженің кеспесіндей етіп, жіңішкелеп, дөңгелектеп, осылай етіп турап алдым. Қатты иленген кеспе болғандықтан, бұл кеспелер бір-біріне мүлде жабыспайды. Осылай өте әдемі болып формасын сақтап дәмді болады. Достар, менің каналымда көптеген үйдегі қарапайым заттармен жасалатын рецепттер бар. Алдағы уақытта шығатын дәл осындай оңай рецептерді өткізіп алмас үшін каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Етті сүзіп алғаннан кейін осылай етіп аздаған тарыны саламыз. 30-35 минут аралығында тары жарылып әдемі болып піседі. Дайын болған еттің сорпасына дәміне қарай аздап тұз қосып аламыз. Кеспе жабысып қалмас үшін үнемі араластырып отырамыз. 2-3 минут аралығында кеспе пісіп дайын болады. Осы уақытта пісіп дайын болған бидай жармасын қосып және де дәміне қарай езілген құрт қостым. Мен езілген құртты көженің ең соңғы этапында бірақ саламын, себебі ашты болып кетуі мүмкін. Осындай өте дәмді бидай көжеміз дайын, міндетті түрде жасап көріңіз.